Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Қарағандыға барды. Биыл шахтерлар қаласына 80 жыл. Жұртшылық осы мерекені атап өтуде. Әрі тамыз айының соңғы жексенбісі шахтерлар күні. Президент қарағандылықтарды осы кәсіби мерекесімен құттықтады. Сапар барысында елбасы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағындағы бірнеше өндірістік кәсіпорындарды аралады. Тілшіміз Дариға Ташенова толықтырады. Қарағанды қаласының іргетасы 1934 жылы қаланған. Қазіргі таңда Қарағанды еліміздің индустриалдық орталығы, темір жол мен әуе жолының аса маңызды торабы. Шаһарда көмір өндіру, машина жасау, металл өңдеу және тамақ өнеркәсібі қарқынды дамыған. Қарағанды ғылымы мен мәдениеті дамыған қала, туризмнің қайнаған ортасы. Сондай-ақ Шахтерлар қаласында жастар арасында спортты насихаттау жұмыстары белсенді жүргізілуде. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың елдегі спорттың дамуына ерекше көңіл бөлетіні мәлім. Бүгінде президент Қарағандыда ашылған жаңа спорт кешенін аралап шықты. Спортшылар кешендегі заманауи құрал-жабдықтарды көрсетіп, қалада бұл сала қарқынды дамып келе жатқанын жеткізді. Біздің облысымызға елбасы келіп жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Осы ол өзі спорт дамуына көңіл бөледі. Одан да оған үлкен рахмет. Алғысымды білдіремін. Біздің спорт дамуына жағдай бар, спорт кешендер өте көп. Болашақта біз стадион салайын деп атырмыз. Қалада бірнеше шетелдік компаниялармен бірлесіп ашылған кәсіпорындар шоғырланған. Көмірлі өлкеде 500 гектар аумақта Сарыарқа арнайы экономикалық аймағы алып жатыр. Сол себепті Қарағанды шетелдік инвесторлар үшін қолайлы орта қалыптастырғаны сөзсіз. Елбасы осы тарапта Қарағандының маңызды кәсіпорындарының жұмысымен танысты. Алдымен елде мұнай тасымалдау және жылумен қамту үшін қажетті болат құбырларын шығаратын зауытта болды. Кәсіпорын биыл ғана іске қосылған. Германия елінен келген инвесторлар бұл жобаға 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат құйды. Келесі жылы зауыт жоспарланған жобалық қуатына толығымен шығуы тиіс. Осы жерде біз полиэтиленді қабықшан өндіреміз. Болат құбырларды сатып алып, оларды көбікпен толтырамыз. Біздің кәсіпорын заманауи инновациялық жабдықтармен қамтылған. Қазіргі таңда Қазақстанда бұл зауытқа өнім сапа жағынан теңдес мекеме жоқ. Бұл құбырлар ішіндегі сұйықтықтың төгіліп қалуы жайлы дабыл қағып, жылумен қуатты 30% артық ұстап қалады. Жасыл технологиялар арқылы экологияға келтіретін залал көлемінде едәуір азайттық. Ал мына кәсіпорынның Қазақстанда жұмыс жүргізіп жатқанына 15 жыл. Зауыт шарт тәріздес крандар шығарады. Қазір жылу желісімен айналысуда. Алдағы уақытта кәсіпорын газ өткізгіш құрал-жабдықтар өндіруді жоспарлап отыр. Зауыттың алға қойған мақсаттары тек осымен шектелмейді. Жақын арада дайын өнім жіберілетін аумақтың кеңеюі әбден мүмкін. Кедендік одақ біздің бизнес үшін үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Келесі жылы біз шарт әріздес крандарды Ресейге тасымалдауды жоспарлап отырмыз. Тасымалды Германиядан Ресейге мемлекеттік стандарттар арқылы жүргізуге болмайды. Ал Қазақстаннан жеткізуге болады. Сол себепті өнімімізді осы жерде шығару біз үшін тиімді. Осы зауытта елбасы облыс басшылығымен кездесу өткізді. Жиында президент өңірдегі шағын және орта бизнестің дамуы, ана мен бала денсаулығы мәселелеріне тоқталды. Қазіргі уақытта облыстағы арнайы экономикалық аймақта 53 кәсіпорын іске қосылуы тиіс еді. Нұрсұлтан Назарбаев шын мәнісінде оның тек екеуі ғана істеп жатқандығын айтты. Кездесуде жергілікті шенеуніктер жер телімдерін бөліп беру үрдісін қасақана ұзаққа созғаны мәлім болды. Вместо того, чтобы активно привлекать и дать простор бизнесу, вы их давите. Этой весной на мое имя обратилась группа предпринимателей с просьбой остановить незаконные действия руководство области по земельным вопросам. Я вмешался, отправили комиссию, проверили, о чем они пишут люди. Проверка показала, что аффилированная руководством области фирма ТЛК Караганды выделено 7 земельных участков в городе с общей площадью 49 гектаров. Участки выданы с грубыми нарушениями законодательства, нагло лоббируя интересы подставной фирмы. При этом указанная фирма, вот эта КЗ-групп, ничего не строя, тут же перепродала эти участки жителям по 25 тысяч долларов за 100 соток. До конца доведите всех. Хожамжарова команда сегодня получила. Сегодня. Всех выявить. Из-за этого я снял бывшего акима области, чтобы вы знали. Как это он может сидеть здесь командовать, а безобразие творятся? Я создаю все условия для развития бизнеса, снимаем препоны, преференции даем, а вы здесь тормозите, вы против работаете.
политики, которые проводятся государством. Таяғына дейін жеткізіңдер. Елбасы арнайы экономикалық аймақтың даму жоспары орындалмай жатыр деді. Президент алдында арнайы комиссия құруды тапсырғанымен, әкімдік оны орындамағаны белгілі болды. Согласно информации Комитета национальной безопасности, руководитель управляющей компании «Караганда Инвест» Искаков Ален продал свое помещение, которое получил от вас в Астане, приобретенное за 13,6 миллионов тенге, за 40 миллионов теперь, и все. Вот работа. Ты тогда работал в это время? Я пришел в феврале 2012 года. 2012. Это было до тебя сделано? Вот почему это? Соответствует... Ты объясняешь что-то? Так будет, вот, если вот так будете работать, ничего не будет. Жиында елбасы өңірде жүргізіліп жатқан жұмыстың кемшін тұстарына тоқталды. Әсіресе миллиондаған тенге қаражат құйылып, салынған бірнеше кәсіпорынның жұмысы тоқтап тұр. Ал аймаққа инвестиция құюға ниетті инвесторлармен жұмыс дұрыс жүргізілмеген. Елбасы осыны айтты. Әлеуметтік мәселелер де назардан тыс қалған жоқ. Өңірде бала өлімінің жоғары көрсеткіші тіркелген. Жергілікті перинаталды орталықтарды жабдықтау үшін 700 миллион тенге бөлінгенімен, соңғы 8 айдың өзінде 147 бүлдіршін шетінеп кеткен. Анализируйте и примите меры, чтобы резко снизить этот показатель. Это говорит обо всем, что неблагополучно в области. Раз людям не помогаем, все, уголь, металл, кому они нужны? Для людей нужны. Садитесь. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев жергілікті атқарушы органдарға халықтың әл-ауқатын көтер, бизнестің дамуына қолайлы жағдай жасауды тапсырды. Барлық қажетті шаралар қабылданатына сенім білдірді. Дариға Ташанова, Өмірбек Әзімов, Жанзақ Бұранбаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Қарағандыдан.